Дым жоқ қой, достар. Автоматтарым бар екен. Так, ох, насыбайым бар екен, насыбай бар екен. Достар, мен мына үйді жаңадан салдым, сіздерге көрсетіп жіберейін. Мына жақта мен жататын жерім, мына қосылып қалыпты ғой. Мына жақта диваным болады менің, достар. Так, телевизорлерім бәрі тұрады мына жақта. Телевизор, мына жақта PlayStation, мына жақта не, мынау полный үй, бөлмемнің светі. Так, мына жақ, бұл екінші этаж, достар. Мен бірінші этаж, ойбай, ақыл тиіп қалды, достар, көрсетші. Так, мына жақта бізде деген туалет. Туалетте, ойбай, отырып алғанбыз, кіріп кетті. Так, мына жақта бізде ванна. Ойбай, шомылмай, өтірік айтамын, өтірік айтамын. Өше, ей, істен шықпа, ей, ей, істен шықпа деймін. Так, өшті. Ух, әрең ұшты ғой, достар. Мында Игорян, кім біледі оны, Ильястың подписчиктары біледі, достар. Так, мына жақта бізде Стив суреті, ойыншық. Так, мына жақта бізде мына жақта кухня, достар, кухня. Так, мынау деген микроволновка кеше ғана сатып алдым, осыны заказ етіп ше. Осыны лақтырып жіберейін ба, керек емес осы деп, өтірік айтамын, достар. Так, мен деген пока сіздерге ауылды көрсетейін. Ойбай, ақыл істеп қоймады. Так, мынау бізде Ильястың жұмыс істейтін орындығы. Мына жақта мен білмеймін бұны қайтып істейтінін, бұл жерде автомат жасайды. Так, мына жақта кузница. Ауылды білесіздер, 13-ауыл. Так, мына жаққа ағаштар егіп қойдым, әп әдемі болып тұр деп. Үйіміз сырттан былай көрінеді. Алды артын көрсетіп жіберейін. Так, артты көрсетіп жіберейін. Мына туалет қой, достар. Так, мынау бізде туалет, достар. Бұл не, мына ішіндегі туалет. Так, мына арттан былай көрінеді, шеті былай. Мына менің видео түсіретін жерлерім ғой. Осындай қылып көрінеді, осындай қылып көрінеді. Так, короче, Ильяс келгенде мына жақта осы бөлмені мен Ильясқа беремін, либо өзіне үй жасап алатын шығар креативтен, либо білмеймін, достар. Так, мен қазір деген автоматтарымды алып сіздерге көрсетейін. Ай, Ильясқа беретін автоматтарым ғой, подарка. Короче, өзіне басқа автоматтар жасалатын шығар анада. Короче, мынау бізде деген АК, достар. Так, давай, аты атып көрейік. Неге атылмай жатыр? Жоқтайын. Так, дауысын көбейтейік, достар. Е, міне. Енді дұрыс болды, достар, енді дұрыс болды. Так, да, мынау жоқ бар ғой. Мына неме атылмай қалған, достар? Мына неге атылмай қалған? Так, істемей қалған ба, не? Давайте, достар, жительдің миын шығарып жіберейік қазір. Өліп қалды. Так, ештеңе кетпес. Ей, қатып отыр. Ойбай, ойбай, ойбай. Так, мына автомат істемейтін болып қалыпты ғой. Так, істемейтін, істемесе, мына жаққа, ойбай, қылт деп қоймайды ғой. Так, мынау некі? Ойбай, мынау керек маған. Так, болды, достар, мына кішкене насыбайды Ильясқа қалдырайын. Так, Ильясқа қалса насыбай. Так, достар, мен ауылда осы үйімді көрсетейін ғой. Так, мынау бізде осындай автомат, достар. Оқтап жіберейік. Так. Так. Осы мына сол бізде не ғой, былай да ата беруге болады. Все, достар, мына үйдің документі, мынау бізде менің ақшам ғой. Так, барып ақшаны тастап келейін ба? Ойбай, қаруларды ұстауға болмайды ғой. Так, ықылық деп қоймай қойды ғой, мен басыламай жатсам, видеомды құрттың, ықылық деп па. Так, заттарымды салып қояйын. Так, документ, бүкіл затын, ақшаны салып қояйын. Так, насыбай керек болады. Так, насыбай. Ой, мынау қалып тұра берсін. Так, насыбай керек болады бізге. Дай, достар, осымен видеоны аяқтаймын. Видеоны сол лайктарыңызды басып кетіңіздер. Мен пока что мына Игорянға насыбай бере тұрмын. Так, давай, Игорян, насыбай тартып ал. Давай, Игорян, насыбай тарт. Кет, тартып жіберейік. Ту, мә, ту, туалетке түкіре сал. Ту, ту.